Кентаулықтар қараңдар, мына Жарылқасын Турабаев, мына $4000 алам деп біреуге заправка ашып берем деп бұл қала әкім болған 2005-2008 жылда. Мына Тенгри Ньюстың информациясы. Мына любой ашып көре аласыңдар. Под следствием попал Жарылқасын Турабаев деп көрініп тұр я сендерге. Эта сумма глава города предоставил одному из жителей Кентау земельный участок под строительство автозаправки дейді. Мына көрінер, Турабаев Жарылқасын, так, қай жерде, қай кезде болған әкім? 2008-де болған. Мына одан кейін мынандай әкімдер болған. Так, көп әкімдер ауысты ғой. Рашид. Мынау біздің қазіргі алтын азаматымыз, ешқандай жаман сөз айтамайым. Мына алтын, так, 2022-де тамызда келген бұл, есімде мен бұл қашан келген, есімде. Судай білем. Қазірде одан кейін біраз әкімдер сотталды. Так, мынау берік туралы еш нәрсе айтамайым, жаман сөз. Попался дейді, білмейм о, ошибка ма. Заместитель акима города Кентау Южно-Казахстанской области попался с поличным. Берег Акнатова задержали 16 октября. Көрінер, мен бұның бәрін неғып айтып атырмын. Мынау кезде, жаңағы Жарылқасын кезінде, бұл не болған ғой? Льдинка Куная Мамышылы білесіңдер, Турабаев Жарылқасын. Соны 25 жылға берген ғой, қызыл линиядан соннан жер берген ғой корейский. Корейсің өзінің жері бар 17 метр. Сөйтіп Турабаев корейс айтқан, қазір ақша болса бәрі болады ғой. Мен сенбей жатқан зерттеу жүргізсем, мен қазір бәрін түсіндім. Потому что корейс айтты, закенги будет, все будет деп. Мұны көрінер, газоннан жер берген ғой 25 жылға 2006-да. Сөйтіп ол жер алқаштары сиеді, тышады, ол ешқандай қоршалмайды. Кентаудың сұмдығы болды ғой сол жер. Соны мына біздің мәртебелі мырзаға айтып атыр. Мына көзі де әдемі, өзі де әдемі, ай, молодец. Бұның қолынан келеді. Ана жер алыну керек, короче. Ерте ма кеш па анау қазақ мектебінің жанынан ана бәлені құрту керек, короче. Сыз боп, біз боп. Исі қазақ деген адам бәрі күресу керек, анау алқашқана. Балдар шошиды. О жерде чады, сиеді, пекс, мекс бәрі бар о жерде.